Assalomu alaykum, efirde Xabar 24 arnasının kezekti jañalıqtarı, studiyada jumıs isteyen Azamat Abılqayır. Мемлекет башчысы Түркмен халқының ұлттық көшбасшысы Гурбангулы Бердімұхамбетовпен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Түркі мемлекеттер ұйымының 10-шы саммитіне арнайы қатысуға келгені үшін Гурбангулы Бердімұхамбетовке ризашылығын білдірді. Президент бүгінгі кездесудің бауырлас екі ел мен оның халықтар арасындағы өзара серіктестіктің одан әрі нығаюына ықпал ететінін атап өтті. Гурбангулы Бердімұхамбетов бұл шараға шақырған үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, екі елдің ынтымақтастығын жоғары бағалады. Тараптар өзара сауда-саттықта оң динамика бар екенін атап өтіп, энергетика, өнеркәсіп, көлік, логистика және басқа да салалардағы жобалардың жүзеге асырылу барысын талқылады. Дәл қазір Ақордада Түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммиті өтіп жатыр. Ұйым төрағалығын Өзбекстан Қазақстанға тапсырды. Жиынға қатысушы тараптар Түркі әлемін жаңғырту бойынша өз ұсыныстарын айтып, пікір алмасып жатыр. Қазір осы шараның баспасөз орталығынан әріптесім Мерлан Алтынбек бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын екен. Мерлан, қайырлы күн, қалыңыз қалай, амансыз ба? Жалпы осы саммитте қандай ұсыныстар айтылды? Нендей жаңашылдықтар мен жаңалықтар бар дегенде ғой? Рахмет, Азамат, қайырлы күн. Иә, ұйымға төрағалықты Қазақстан Өзбекстан Республикасынан қабылдады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев өзінің алғысын білдіріп, осы ұйым шеңберінде жалпы осы түркі әлемінің, оның ішінде Орталық Азиядан қауіпсіздігін нығайту бойынша тиісті жұмыстардың атқарылатынын айтты. Өзбекстан тарапы енді төрағалықты табыстаушы тарап ретінде өздерінің бірқатар ұсынысын айтты. Нақтырақ айтсақ, президент Шавкат Мирзиёев осы темір жол саласында бірыңғай кеңестің құрылуын және де Өзбекстанда креативті жастардың орталығын ашуды ұсынды. Сондай-ақ экологиялық тақырыптарға да қысқаша тоқталды. Одан кейін сөз алған Әзірбайжан президенті Ильхам Алиев осы Қарабах мәселесінің реттелгенін айтты. Ондағы мәселенің де кезінде күрделі болды. Қазір енді жағдай өзінің тұрақты күйіне түсті дегенді сызып айтты. Жалпы одан кейін Түркия Республикасының президенті Реджеп Тайып Ердоған осы ата жұрттың амандығы, бүкіл осы түрк әлемінің амандығы дегенді жеткізді. Оның ішінде тек түркі әлеміндегі мәселелерден бөлек, қазір таңда өкінішке қарай араб әлемінде болып жатқан осындай кикілжіңдерге де тоқталды. Өйткені мұндай тұрақсыздық Орталық Азияға, оның ішінде түбі бір халыққа кесірін тигізбеу керек дегенді баса айтты. Жалпы енді саммит қазір жалғасып жатыр. Міне әлде де Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған өзінің баяндамасын оқу үстінде. Саммит нәтижесі бойынша жалпы Астана декларациясы, қорытынды декларациясы қабылданады деп жоспарланып тұр. Одан кейін Астана актісі бар. Сондай-ақ мұның алдында мен тікелей эфирде айтқанымдай, мынау мәдени рухани келісімдерден бөлек экономикалық, саяси, оның ішінде сауда-саттық, логистикалық, көлік-транзиттік және де мына төтенше жағдайлар бойынша, оның ішінде табиғи апат кезінде азаматтық қауіпсіздік саясатын бірыңғай жүйесін қалыптастыру туралы келісімдерге қол қойылуы мүмкін. Әзірге қолда бар ақпарат осындай. Азамат, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мерлан. Қадірлі көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Мерлан Алтынбек болатын. Біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Түркі халықтарының қасиетті қара шаңырағы Қазақстанға қош келдіңіздер. Қасым Жомарт Тоқаев Түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммитіндегі кіріспе сөзін осылай бастады. Жиында алдымен Түркияның 100 жылдық мерейтойымен құттықтады, сондай-ақ Әзербайжан халқында ел іргесін бекемдеуімен құттықтап, Ильхам Алиевке сіздің еліңіз аумақты тұтастығын қалпына келтіріп, дамудың жаңа тарихи дәуіріне қадам басты деді. Ұйымның ендігі мақсаты өзара сенімге және бауырластыққа негізделген бірлікті сақтап, өскелең ұрпаққа табыстау. Президент бұны ортақ міндет деді. Қазақстанның бастамасымен құрылған Түркітілдес мемлекеттер ынтымақтастығы кеңесі қазір толыққанды беделді халықаралық ұйымға айналды. Түрк әлемінің келешегі 2040 атты құжат бекітілді. Ең бастысы, бауырлас елдердің бірлігін бекемдей түстік. Түрк әлемі жаһандық ықпалы бар елдермен тең дәрежеде қарым-қатынас жасап отыр. Басқа мемлекеттер біздің ұйымның ұстанымдарына баса мән беретін болды. Сондықтан түркі халықтарының ықпалдастығын арттыра түсу бәрімізге ортақ міндет.
Елордадағы мерейтойлы саммит қарсаңында түркі мемлекеттерінің сыртқы істер министрлері де бас қосты. Жиында сөз алған Мұрат Нұртілеу мемлекет басшылары бүгін Астана акциясы мен декларациясын қабылдап, ұйымның жаңа тарауын ашу үшін жиналып отыр деді. Бұл шара президенттердің ортақ тарих, тіл, мәдениет дәстүрге жалпы ұлттық құндылықтарға қатысты көзқарастары ұштасатынын атап өтті. Кездесу барысында әр мемлекет өкілі сөз сөйлеп бірқатар құжатқа қол қойды. Өзгеде ақпар, жыл басынан бері Елорданың тұрғын үй секторында 203 өрт тіркелді, ол газдан 38 адам зардап шекті. Өрт оқиғалары жылыту маусымында жиіледі. Бұл көбінесе тұрғындардың пешті қолданғанда қауіпсіздік талаптарын ескермеуінен болады. Сол себепті төтенше жағдай саласының мамандары жұртшылыққа кеңінен түсіндіру жұмыстарын бастап кетті. Өрт тілсіз жау деп тегін айтылмаған, оның қашан және қайдан шығатынын болжау мүмкін емес. Бірақ қауіптің қашанда алдын алуға болады. Тек қарапайым ережелерді есте сақтау қажет. Электр сымдарын тексеру, мұржаларды уақытылы тазалау, балалардың отпен ойнамауын қадағалау. Осының өзі адамды үлкен қатерден сақтайды. Бүгін бізде қауіпсіздік жануя деген акция өткізілуде. Оның негізгі мақсаты бұл тұрғын секторда өрттің алдын алу мақсаты. Негізі жылыту мезгілі басталғаннан кейін бізде жалпы тұрғын секторда жыл басынан 159 өрт тіркелді. Тұрғын сектордың саны 30 мыңнан астам. Бүгінгі күнге біз 11 мыңнан астам үйді аралап шықтық. Жалпы осы 3 күннің акция ішінде біз 10 мыңдай тұрғын үйді аралап мақсат қойдық. Жеке тұрғын үй секторында болатын өрттің көбі көмірмен жанатын пештен шығады. Сондықтан мамандар үйді аралап, улы газды анықтайтын дабыл қондырғыларын орнатуда. Былтыр осы құрылғының көмегімен бірнеше қайғылы жағдайдың алдын алуға мүмкін болған. Бұл жұмысты төтенше жағдайлар басқармасының мамандары жылыту маусымы аяқталғанша жүргізеді. 2016-да болған, біз таңғы сағат 4-те жанғанбыз. Онда мен мына үйде тұрдым, көрші үйде. Біз ұйықтап қалдық, мысық оятқан ғой қызды, аяғынан тырналап. Сол кезде тұрдық, төбе жанып атты. Есік жағы уже жанбаған тұғын. Балаларды шығарып жібердім де өзім қалдым, бізде андай су ғой. Шлангпен бүйтіп атқылайтын. Соны атқылай бердім, мына үйде інім тұрған. Сосын сол келіп, баллон шығарып, пожарка келді, скорый келді. Бұл датчик газ тарағанда немесе жылу мөлшері артқанда дыбыстық белгі береді. Қондырғы әлеуметтік жағдайы төмен жанұялардың үйлеріне тегін орнатылады. Профилактикалық шара аясында мамандар мыңнан астам үйді аралауды жоспарлап отыр. Сарыарқа ауданы бойынша бізде мыңнан астам отбасы көмек түрін алып жатыр. Және оның ішінде 506 көпбалалы отбасы сол көмекке тағайындалған. Жалпы біз осы әлеуметтік көмек көрсету осы дізімді біз төтенше жағдайлар министрлігіне береміз. Сол кісілер сол үйді сол дізім бойынша адамдарды сол отбасыға барады. Сол отбасы бойынша үйдің ішін тексеріп, қарастырып, сондай арнайы құрылғыларды қоятын болады. Астанада 30 мыңнан астам тұрғын үй бар. Мамандар соның 18 мыңында тексеру жүргізіп, тұрғындарға өрт қауіпсіздігін түсіндірген. Алайда жауапкершілік әр адамның өзінен басталатынын ұмытпау керек. Сақтансаң сақтай дегендей, қауіптің алдын алу өзіңнің де, өзгенің де өмірін сақтайды. Қуандық Танабас, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Шымкентте жаңа көлікке көңілі толмай арыз сүрушілер көбейген. Азаматтар электронды порталға автокөліктің сапасысын көтермейді және кепілдік мерзімі сақталмайды деген уәж айтқан. Осыған қатысты сауда және тұтынушылар құқығын қорғау департаменті тексеру жүргізіп, кәсіпкерлерден 106 миллион теңге өндірілген мәлімдеді. Жалпы бұл аймақта тұтынушылардың құқығы жиі бұзылады дейді мамандар. Былтырмен салыстырғанда бөлшек сауда мен қоғамдық тамақтану орындарына шағымданушылар 15%-ке артқан. Осы ретте сала мамандары азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, кәсіпкерлердің жауапкершілігін арттыру үшін сапалы өнім тұжырымдамасын іске қосуды ұсынды. Шағым жағдайда, яғни біздің 2140 бір келген, соны біз 106 миллион қазіргі таңда өндіргенбіз. Яғни атап айтқанда, ішіне кроссовки кіру мүмкін 10 мың теңгелік, немесе көлік кіру мүмкін 30 миллион теңгелік, сондай-сондайдан құралған 106 миллион қазір қайтарып тұрмыз. Құқықтарын бұзылған тұтынушыларға. Яғни қалпына келтіріп. Елорда көшелерінің тазалығын сақтайтын бірқатар компания қысқы маусымға сақадай сай. Оның ішінде қала жолдарының тең жартысына жауапты Астана тазалық кәсіпорында бар. Квази мемлекеттік мекеме қазірден бастап көктайғақтың алдын алу үшін бірқатар шараларды бастап кетті. Қоймада құм мен тұз жеткілікті.
барлыгы жоспарга сай жүрүп жатыр. Эч кандай тапшылык жок дейди мамандар. Мәселен, техникалык тузун көлөмү 3000 тонна, ал туз менен кумарлас мындай дайын материалдын мөлшөрү 10000 тоннага жуктайды. Көктайғаққа қарсы реагент көлемі 590 тонна. Квазимемлекеттік мекеме бас директорының орынбасары Ерлан Рысбековтің айтуынша, қысқа маусымға арналған 370 техниканың 92% дайын. Жанар жағармайда жеткілікті. Инерттік материалдар, противогололедный материалдар бізде 100% дайын. Күнде жұмыс істеген кезде мына көлік кептелісін тудырмай ма? Астана тұрғындары жұмыстан шығатын кезде, жұмысқа баратын кезде, ол кезде біз жұмыстарды шығанда жүргізбейміз. Жауын шашынды күндер әлі алда. Осыған байланысты қыс мезгілінде әдетте 540-тан астам арнайы техника жұмылдырылады. Мен бұл машинада жұмыс істеп жатқаныма 4 жыл болды. Қазір бұл машина қыстық ауқымға дайын. Бұл машинада қыстық ауқымда бізде алдыңғы резинкалар лемықтап аталады, лемықтар ауысады, сөткілер ауысады. Аптасына 2 рет ауысып отырады. Гүлжамал Тәменнің негізгі мамандығы тігінші, бірақ өмірінің 8 жылын бас шаһар көшелерін тазалау мен көгалдандыру жұмыстарына арнап келеді. Ол қала тұрғындары мен қонақтарын қоқысты жерге емес, арнайы жәшікке тастауға шақырды. Мына қала тұрғындары көпшілік орындарда жүрген барлық адамдардан тілейтінім енді қоқысты тастамай маңайын тастау керек. Біздің жұмысымызға кедергі келтіреді. Мысалы, бір жерді тазалап жатсаң, енді бір жер шашып кетеді. Ондай жеңіл емес енді. Қай кезде де ол ауыр қар жауғанда тіпті ауырлап кетеді. Кейде үлгермей жатамыз. Ал елордалықтардың коммуналдық қызмет сапасына көңілі тола ма? Толады. Көңілі толады ғой. Көңілім толады. Я была, что прям так все отлично чистили. Әрине тазалық жұмыстары жүргізіледі, бірақ ойдағыдай деп айта алмаймын. Көңілім толмайды. 3 деген баға берер едім. Жазды күндері су шашып бір сыпырып өтеді. Үсті күні қардан тазалап өтеді. Таңертең жұмысқа барғанға шейін тазаланып тұрады ғой. Айта кеткен жөн, Астана тазалық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қала көшелерінің 42%-ына жауапты. Қалған учаскелер мердігер мекемелерге тиесілі. Мейірлан Алтынбек, Диас Қобланбаев, Серік Қоңырбаев, Хабар 24. Алматы облысының 6 ауылына газ жетті. Балқаш ауданына халық көптеген күткен көгілдір отын беріле бастады. Газ желісіне Бақанас, Миялы, Бояулы, Ақтала, Бақбақты бірлік ауылдары қосылды. Аудан орталығы Бақанастың өзінде газ құбыры тартылды. Биыл 18 ауыл бойынша құрылыс монтаж жұмыстары жүріп жатыр. Оған бюджеттен 3 миллиард 500 миллион теңге бөлінген. Бүгін бізде келіп, газдарын ашып беріп, жағып, бізді қуантып отыр. Биыл Қостанай облысында сумен қамту бойынша бірнеше жоба аяқталмай қалды. Орталықтандырылған су жүйесін тарту 3 ауданда созылып кетті. Кейбір елді мекендерде құрылыс 3 жыл бұрын басталғанымен су әлі күнге дейін жеткен жоқ. Мердігерлердің айтуынша жұмыстың тұралауына материалдың қымбаттап шығынды қайта есептеу ұзақ уақытқа созылатындығы себеп. Одан соң екі жақ соттасып бұл тағы уақыт алады. Соның салдарынан 4 жоба келер жылға қалдырылды. Әкімдіктің мәліметі бойынша желтоқсан айына дейін өңірдегі 39 елді мекеннің бірқатары орталықтандырылған су жүйесіне қосылады. Қалғандарына су тарту пункттері орнатылады. Құрылыс монтаж жұмыстары байқауының қорытындысы қайта қаралатындықтан және іс сотқа берілгендіктен екі жоба тоқтап тұр. Бұл Денисов ауданының Приречен, Акраин ауылдары және Қарабалық ауданындағы Лесной елді мекеніне қатысты. Мұның сыртында тағы 5 жоба бойынша түйінді мәселелер бар. Павлодар облысында тұмауға қарсы иммундау науқаны қызып тұр. Өткен айда 88 мыңнан астам адамға вакцина салынды. Олардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі балалар, жүкті әйелдер, медицина қызметкерлері мен әлеуметтік санатқа жататын тұрғындар. Вакциналау маусымын өткізу үшін емдеу мекемелеріне 90 мың доза препарат алынды. Дәрігерлердің айтуынша вирустық инфекцияларды жұқтыру дендеп барады. Осыған байланысты қыркүйектен бері 400-ден астам адам ауруханаға жатқызылып, ем қабылдаған. Облыста вирустық инфекциялардың маусымдық тіркелуі жүріп жатыр. Осы күнге дейін 77 мың дерек тіркелді. Жұқтыру деректері 14 жасқа толмаған балалар арасында жиі кездесіп жатыр. Коронавирусқа шалдыққандар да бар. Өткен айда ауру жұқтырудың 15 дерегі зертханалық түрде расталды.
Қарағанда медицина университеті жанындағы аурухана жобасы Сеулде өткен конференцияда таныстырылды. Қарағанда қаласында 300 орындық көпсалалы университеттік аурухананы салу және пайдалану жобасы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылмақ. Жаңа аурухана университеттің клиникалық базасына айналады. Жақын арада осы концепциялық жобаға қатысу үшін ашық халықаралық конкурс жариялау жоспарланып отыр. Конкурсты тұтылған инвесторға қойылатын талап, ол объекті салып болғаннан кейін 17 жыл мерзімде сол объектінің эксплуатациясына жауап береді. Яғни оны өзі салады, барлық қажетті медициналық техникамен жабдықтайды, халықаралық стандарттарға сәйкес. Ал университет өз кезегінде сол жерде студенттерін оқытып, сәйкесінше халықты қабылдап қызмет көрсететін болады. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 қосулы болсын.